астана мұқағали жолымен жүруді мақсат еткен ақын қазақстан жазушылар одағының мүшесі мұқағали кенжетайұлының шығармашылық кеші өтуде. Оған елімізге белгілі қаламгерлер мен өнерпаздар қатысып қала тұрғындарына ерекше кеш сыйламақ. Қазақтың ақиық ақыны Мұқағалиды алып тұлға болсын деген ниетпен азан шақырып атын осылай қойса керек. Қазақ поэзиясының табалдырығын именеттаған жас дарында талап та бар, талант та бар, ал жеткен жетістігі ауыз толтырып айтарлықтай. Тіршілікке теперішін тығындап, өмір өтіп бара жатты зуылдап, мен туғанда әкем шалғып шаттықтан барлық тапқан таянғанын шығындап, Олағымның дарысын деп өлемі Мұқағали деп татымды арымда. Жалпы бүгінгі кеш енді көптен бері ойда жүрген бір осы Түркістанның тұрғындарына енді рухани шаһарға шығып, рухани шаһардың тұрғындарының алдына шығып өнер көрсету, тіпті өзіңнің шығармашылығыңа арналған бір жобаны ұсыну бір ерекше үлкен жауапкершілік талап етеді. Сондағыда тәуекелге бел байлап осы кешті өткізуге бел байладым. Өйткені мен осы өнердегі қолдау көрсетіп жүрген талантты талабы таудай ақын ағаларыма, әпкелеріме және осы қолдау білдіріп келетін өнерпаз өздеріңіз көріп жатсыздар, әнші бауырларыма, замандастарыма шынайы сендім де осы тәуекелге бел байлап осы кешті өткізуге тырыстым. Енді халықтың өлеңге деген, қар өлеңге деген құрметі, Түркістан халқының жалпы руханиятқа деген құрмет ерекше ғой. Бүгін соны өзім сахнада тұрып шынайы сезіндім деуге болады. Барша түркістандық жұртшылыққа, өлең сүйер, жыр сүйер қауымға және мені қолдап келген аға әпкелеріме, бауырларыма, замандастарыма, қазақтың талантты қыздарына ерекше алғысым білдіремін. Жалпы бүгінгі кешке Қазақстан эстрадасының жарық жұлдыздары өнер көрсетеді. Атап айтсақ, Наркенже Серікбаева, Жолдасбек Әбдіханов, Альбина Шардарова сынды бірнеше әншілер жалпы қала тұрғындарына ерекше көңіл күй сыйламақ. Енді дәл қазір қасымда Қазақстан эстрадасының жарық жұлдызы, бірнеше хит әндердің авторы Жолдасбек Әбдіханов тұр. Сұхбаттасып көрсек, қош келдіңіз, қалыңыз қалай? Рахмет, қош көрдік. Жақсы, керемет. Енді бүгінгі концертте қандай ән шырқайсыз? Енді бүгінгі Мұқаш бауырымыздың кешіне шырқалатын әніміз жалпы көп қой, ортақ туындымыз. Соның ішіндегі ең алғашқы жазылған ойпырмай әнімен одан кейінгі кештім деген ән. Сол екі әнді орындаймыз бұйырса. Ал енді жалпы Түркістан қаласына бірінші рет келуіңіз бе, әлде бұрын соңында келгенсіз бе? Жалпы келіп тұрамыз. Бірақ енді келмегелі көп болды. Керемет құлпырып кетті Түркістан. Тамаша, келіп, арнайы келіп, қыдырып кетуге де болады. Бұйырса келіп тұрамыз енді жиі-жиі. Қандай керемет. Енді болашақта осы Мұқағали Кенжетайұлымен қандай жоспар бар, қандай әндер жазудасыздар? Бұйырса енді жоспарлар бар, біршама әндер жазылды. Көп болды, арасы үзілді, бір 4-5 жылдай болды ортақ туынды шықпағанына. Осы бүгінгі кештен кейін бұйырса кірсеміз, жаңа әндер жазамыз бірігіп. Бұйырса сәт шығады деген үміттеміз. Енді Жолдасбек мырза, дәл қазір мен сізге қолқа салғым келіп отыр. Кештім деген әннің бір қайырмасын орындап берсеңіз. Кештім, кештім, сенде кешкін, кешірімсіз пенде емеспін. Сұрдықпады менде кешкім, өзің кеткелі. Кештім, кештім, сенде кешкін, кешірсең де енделесің, жүрегіме келмеді ешкім, өзің кеткелі. Кештім, кештім, сенде кешкім, кешірімсіз пенде емеспін. Садықпады менде кешкім, өзің кеткелі. Жалпы Мұқағали Кенжетайұлының қаламынан туған хит әндердің бірі ол «Жан досыма» әні. Жалпы дәл осы ән YouTube-та бүгінгі күнде 6 миллион 400 мың қаралым жинаған. Және де енді дәл осы хитті көрерменнің көңіліне бірден жеткізген әншілердің орындаушылардың бірі ол Қуандық Рахым. Дәл қазір менің қасымда тұр. Қош келдіңіз Түркістанға. Қош көрдік, рахмет. Енді осы «Жан досыма» әнінің шығу тарихын айтып беріңізші. «Жан досым» әнінің шығу тарихы бір
Мен Қарағандының баласымын. Ол кезде Қарағанды облысы болды. Қазір енді бөлініп кетті ғой. Қарағанды қаласында мен досымның тойы болды. Сол досымның тойына бірнеше күн бұрын маған сондай идея келді. Неге ән жазбасқа, неге әннен тартпасқа деген сияқты. Сөйтіп, оның алдында бір жыл бұрын Жандос Қаржаубай, әнші хитмен қазіргі, Жандос бауырым бір ән жіберіп қойған. Сөйтіп, ол әнді, мен айтам деп алдында бір қатты көңіл бөлмей жүрдім. Өзі сабақ дейіне сәтімен дейді ғой. Сол сияқты жазбай бұрын жүргенде дұрыс болған екен. Сол сәтте досымның тойына арнап ән іздеген кезде сол ән сақита қалды. Сөйттік те, кімге сөз жаздырамыз, кімге сөз жаздырамыз деген кезде, сол кезде Мұқағали бауырымыз көп деген хит әндерге сөз жазып отқан болатын. Сол кезде Мұқағали бауырымызға жібердім. Мұқа, маған тез арада жазу керек, созуға болмайды. Ертең кешке той. Мен бүгін, мен ертең күндіз дауыс жазып үлгеруім керек деп. Сөйтіп, Мұқағали бауырымыз да ол нәрсені құп алып, таңертең Қарағандыға самолетке ұшайын деп ұйқыдан тұрсам, сөзді жазып жіберді. Дәл осы текстті. О, кәдімгідей көңілден шығып, бірден ешқандай сөзінде өзгертпей барып, бірден жаңағы дауысын жазып, әнді жазып, өңдеп, одан кейін кешкісін Қарағандыда досымның тойында айтқан болатын. Осылай аяқ астынан тез-тез шығып кеткен бір сапалы дүние болды дейсіз. Енді басаяға бір күнде жазылған ән жалпы барлық әлеуметтік желілерде енді барша Қазақстан халқының көңілінен шықты ғой, иә? Негізі кейбір әндер болады, бізде енді көп өнер адамдары түсінеді. Бір әнді кәдімгідей қызғыштай қорып, баптап, дайындап оны бір жаңа уақыт. Сөйтіп жүресің де, ол әннен ештеңе шықпай қалады. Керісінше бір әндер болады, аяқ астынан туындап кетеді өзі. Тез арада біреу әнін жазып береді, сол екі ортада біреу сөзін жазып береді. Келесі күн сен оны әлеуметтік желіге саласың, ән бірден қатты таралып кетеді. Менің өзімнің репертуарымда сондай ән өте көп та, аяқ астынан шыққан. Сондай өзі, кейде түсінбейсің негізі. Енді Қуандық мырза, дәл қазір осы әннің бір қайырмасын орындап беріңізші. Әлбетте. Көтерші досым, еңсеңді биік ұста, шаттықтың күйі қысқа болса да досым, қуаншы түрмені, досым деп сені көріп, маған деп еміреніп тамсанады. Осымен 2 сағатқа созылған концерт өз мәресіне жетті. Көріп тұрғандарыңызға келген халық дән риза. Енді көрермендердің пікірін білейікші. Сәлеметсіз бе апа? Қалыңыз қалай? Бүгінгі концерт қалай өтті? Өте керемет. Әйгерім Қалаубаева, Рахым Қуандық, барлық әртістер рахмет, керемет. Өте керемет, жақсы өтті бүгінгі концерт. Өте ырзасызымды білдіремін. Осындай концерттер ауылымызға келе берсін, Құда қаласа. Осындай концерттер көп болсын, барлық әртістер келе берсін. Енді сізге қай ән қатты ұнады, соны айтыңызшы? Ең ішінде маған Рахым Қуандықтың әні өте қатты ұнады. Жандосым әні, иә? Жандосым әні өте керемет ұнады. Үлкен рахмет.